мемлекеттің тыныштығы үшін анау мынау ана зиялыларға тиісіп қойыппын мен бір екі рет. Енді біз танкіміз ғой, кетіп танкі кетіп бара жатқанда қай жерде тышқанның іні бар екен, басып кетпейін деп танкі бұрылмайды ғой, дұрыс па? Та мен танкі айдап бара жатырмын, мен енді қай жерде ана бір ақын тышқан бар екен, мына жерде бір жазушы сасық күзеннің үнінен бұзып кетпейінші деп танкімді бұрмаймын ғой мен. Мен мыжып кеттім, біреуін құйрығын мыжып кеттім, біреуін ұясын тасталқан қылдым. Ана жерде көп көрім бір ақын тышқан айлы түнде деп өлең жазып отырғанда айлы түнімен қосып мыжып кетіппін, енді мені кешірсін қалың ана тышқандар, сасық күзендер, атжалмандар, мені ренжімесінші, мен қарамадым, мен Қытайға қарсы айдап бара жатырмын ғой танкімді. Қайдан білейін олардың ақын екендігін? Өмірімде бір шығармасын оқымаппын. Жапырақ түсті, халқым, отаным деп өлең жазып отыр екен олар. Мен қайдан білейін, мыжып тасталқан қып кетіп қап. Айтқа бұйырмас. Енді сол барлық менен таяқ жегені бар, жемегені бар, мен білмей. Кейбіреуісін мүмкін көріп тұрып мыжып әте өтіп кеткен болуы да мүмкін. Гүлсіқан домалай, айтпақшы, менде де қайбір жетіскен мінез бар дейсің. Кешірсінші мені. Солардың бәріне мен кешірім сұраймын. Жазушысынан да ақын басы бәрінен жаза берсін. Жапырақ, отан, ол қар жауды, жаңбыр жауды, айлы түн, махаббат. Жаза берсінші болды, мен тиіспеймін енді, мен қорықтым олардан. Жаза берсін.